Оңтүстік телеарнасының эфирінде алғаш рет телевизиялық шоу «Оңтүстік стартап инновациялық жобасы». Ассалаумағалейкум, қымбатты телекөрермен, біз бастаймыз. Елімізде кәсіпкерлерге көрсетілер көмекте аз емес, оларға дұрыс бағыт бағдар беріп, қолдау білдіреді. Керек десеңіз, қаржыландырады. Тек ісіңіз тиянақты, атқарар тірлігіңізге епті болып жатсаңыз, жетіп жатыр. Я, осы мақсатта жаңашыл идеялы жас кәсіпкерге қолдау білдіретін оңтүстік стартап инновациялық жоба байқауы қолға алынды. Ендеше қымбатты телекөрермен байқаудың ұйымдастырушыларын таныстырып өтсек. Нұр Отан партиясының Жас Отан жастар қанаты және облыстық жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқарма, сондай-ақ облыстық кәсіпкерлер палатасы, сондай-ақ Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті. Естеріңізге сала кетсек, байқау ағымдағы жылдың, яғни 2017 жылдың қазан айында бастау алған болатын. Оған облысымыздың аудан қалаларынан 127 жоба қатысуға ниет білдірді. Байқаудың комиссиялық қорытындысының шешімімен жалпы 21 жоба эфирімізге, яғни оңтүстік стартап бағдарламасына жолдама алды. Бағдарламаның бүгінгі санында байқауға қатысушы үш үміткердің жобасын таныстыратын боламыз. Ендеше қымбатты телекөрермен оған дейін ең алдымен қазылар алқасымен таныстырып өтсек. Кенжебаев Берік Халиоллаұлы, облыстық кәсіпкерлер палатасының адам капиталын дамыту бөлімінің басшысы. Азимов Аят Ғалебұлы, Кофе Лайк желісінің оңтүстік Қазақстан облысы бойынша директоры. Әмірәлиев Бауыржан Бейсенбекұлы, Мұхтар Әуезов атындағы оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің студенттердің ғылыми зерттеу жұмысы бөлімінің басшысы. Ендеше қазылар алқасы қымбатты телекөрермен жобаға қатысушы бүгінгі үш үміткер өз жобаларын 6 минут көлемінде қорғайтын болады. Осына баршаңыз назарларыңызда ұстап, барша қатысушы үміткерлерге сәттілік тілейік. Ендеше қадірлі көрермен жобаға қатысушы алғашқы үміткерімізбен таныс болыңыздар. Ниязбек Дәулет ол қуырылған балмұздақ жобасын таныстыратын болады. Армысыздар, қайырлы кеш, құрметті қазылар алқасы, құрметті көрермендер, құрметті жобаға қатысушылар. Менің жобамның атауы «Қуырылған балмұздақ», яғни «Қуырылған балмұздақ» оның инновациялық мүмкіндіктерінен мен өз жобамды бастасам. Менің «Қуырылған балмұздақ» жобамның инновациясы майға қуырылып дайындалуы ерекше дәмі тауардың креативтілігі. Келесі. Бізде ол тұтынушылар бөлімі болады. Тұтынушылар қала тұрғындары, ғашықтар, студенттер, кішкентай балалар және де банк Астана картасын тұтынушылар біздің негізгі аудиториямыз болып табылады. Құрылған балмұздақ дейді. Шынды айтсам, бізде Шымкентте ондай, оңтүстікте ондай дамымаған, менің білуімше. Жалпы технологиясы қандай сонда? Балмұздақ қалай қуырады? Қазір мен лай айтып өтейін оны. Жалпы өзі мұздай болса дейсің. Иә. Былай көрсете берсін болады. Мұнда бізде вафли керек болады, жүгері қауызы, балмұздақ, кокосовые стружки, май мен жұмыртқа негізгі рецепт деп алдым. Ал қосымша рецептке бізде мейіз, өрік, банан, бадам, миндаль, арахис, шоколад, грек жаңғағы кіреді. Біздің Шымкентте негізінде бұл жоба бар, бірақ оның ішінде атап өткен рецепттен балмұздақ, жүгері қауызы, майға және жұмыртқаға қуырылып алынғаны ғана жасалады. Және де оның бағасы 600 теңге болып бекітілген. Қай жерде екенін мен қазір айтқым жоқ оны. Ал өзімнің жұмыс жасау процесіме, алгоритміне келетін болсам, балмұздақты біз шарик түрінде аламыз. Сосын оны жүгері қауызына бір рет аунатып алып, одан кейін жұмыртқаның майдаланған жұмыртқаға, езілген жұмыртқаға салып алу арқылы кокос стружкасын тағы да қосып, оған жүгері қауызына қайтадан тағы бір аунатып алып, майға қуырып алу арқылы дайындалады. Ол алғашқы негізгі алгоритмі болып табылады, және мен оған мейіз, өрік, банан, бадам, миндаль, арахис, грек жаңғағы сияқты дәнді жаңғақ құрғақ жемістерді қосқым келді. Ассортиментті түрлендіру үшін
Және оған әр берілген неге балмұздаққа, клиентке тартылған балмұздаққа шоколад үстіне құйып беруді жоспарлап отырмын. Жалпы ол қалай қуырылады, ол қалай пісіп қалады деген кезде балмұздақтың сыртына жаңағыдай корпусты жасап аламыз, оны бір сағатта холодильникке жайғастырып қоямыз, келген тұтынушыға біз менюді береміз, қайсысы қалайсыз. Соны неден холодильниктен сол балмұздақты алып, кейін қызып тұрған майға бір салып аламыз. Ол кезде жұмыртқаның өзінің қасиетіне қарай, оның құрамы ақуыздан мен нәруыздан тұрғандықтан, ол бірден құрылым түзіп, майға түскен сәтте сыртында корпус қабат түзеді. Корпус қабат бірден пісіп қалғандықтан, ішінде балмұздақ өзінің мұздай қалпын сақтайды, біз оны алып сыраз сол жерде жылдам тұтынушыға жеткізіп береміз. Ол денсаулыққа жаңағы ыстық пен салқын зиян емес па дейтін жағына келетін болсақ, ол 4-5 секундтың ішінде сыртқы корпусымыз жылып, кәдуілгі вафлидің күрделі бір қалпына келеді. Ол одан кейін уже ол кезде жаңағы ыстық пен суық байланысты деген нәрсе шетте тыс қалатын болады. Қымбатты телекөрермен, оңтүстік стартап жобасына қатысушы екінші үміткердің жалпы жобасымен, яғни бизнес жобасымен таныс болайық. Ендеше ол үшін студиямызға бізге Әбдуәлі Әбдіқалық Әбдіманабұлы өзінің мектеп жастарын кәсіпкерлікке үйрету жобасын таныстыратын болады. Ендеше назарларыңыз экранда болсын. Әбдіқалық. Армысыздар, саламатсыздар ма, құрметті қазылар алқасы. Бүгін мен сіздерге таныстыратын жобам Капиталист жолы жобасы. Кез келген адам өз және отбасы үшін жарқын болашақты, сапалы білім мен келешегі бар жұмысты армандайды. Әрбір адам экономикасы дамыған елде өмір сүріп, өзіне қажетті барлық заттармен қамтамасыз етілгенін қалайды. Ал енді Қазақстанды осы дамыған елдердің деңгейіне жеткізу үшін не істеу керек? Мен қазір сіздерге Капиталист жолы жобасын таныстыра отырып, осы сұраққа жауап беретін боламын. Кейбір елдің бай болуы, кейбір елдің кедей болуы жайлы кез келген адам бірет болса да ойланып көрген болар. Сонда мемлекеттің байлығы неге байланысты? Оны түсіну үшін біз бай экономикасы дамыған Ұлыбритания, Германия, АКШ, Сингапур, Швейцария, Жапония сияқты мемлекеттердің неге байланыстыратынын назар аударамыз. Оларда шикізат қорының көптігі емес, жер көлемі емес және халық санының көптігі емес, оларды тек қана технология біріктіреді. Технология дегеніміз ұлттың өзіне қажетті барлық заттарды өз қолымен жасай білу қабілеті. Мысалға, ұшақ, компьютер, азық-түлік тауарлары өздігінен ұлттық байлық бола алмайды. Ал осыны ұлттың жасай білу қабілеті нағыз ұлттың байлығы. Қазір кезде өзіміз білетіндей Қазақстанда өндіріс қорлар саны аз. Бізде тұтынатын тауарлардың көпшілігі 80%-ға жуығы импорттық тауарлар болатын болса, ал 20%-ға жуығы отандық тауарлар болып табылады. Ал біздің еліміз қазіргі таңда шикізат бағасының көлеміне, бағасына тәуелді. Сондықтан біз ол мұнайға деген тәуелділіктен ажырап, біз шетелдік өндірушілердің деңгейіне жеткізіп, олармен бәсекелес жүйе құруымыз қажет. Өндірушілер, отандық өндірушілерді соларға бәсекелес ретінде тәрбиелеуіміз қажет. Және ол үшін біз мектеп жасынан бастап оқушыларды кәсіпкер рухында тәрбиелейтін боламыз. Қазіргі кезде білім жүйесін үш бөлікке бөлуге болады. Оның бірінші бөлігінде миды жаттықтыру, яғни жылдам ойлау, оқу және қабылдау. Екінші бөлігінде ой өрісті кеңейту, ал үшінші бөлігінде нақты өмірде қажетті болатын заттарды білу. Ал біздің елімізде бастапқы екі бөлігі қалыптасқан, ал үшінші бөлігін біз жастардың санасына жеткізбей отырмыз. Олар қандай қасиеттер? Көшбасшылық, өз қаражатын басқару, келісім жүргізе алу, стратегиялық ойлау, практика және шешімгерлік сияқты қасиеттер. Ал біздің жобаның мақсаты осы қарапайым бизнес модельдер арқылы жастардың санасына қор нарығы, маркетинг, менеджмент және банк салаларын жеңіл әрі түсінікті жеткізу. Мысалға, қажетті білім, жастарға беретін қажетті білімді біз бөшке ретінде қарастыратын болсақ, жас маманды, бөшке бізде жас маман, ал оған толуы тиіс су қажетті білім. Ал суды толтыру үшін бізде 8 шелек суымыз бар. Бірінші құрал – экономика моделі. Бұл құралда мункап моделі таныстырылады, яғни оларға ойнатылатын болады.
Бұл модельде 6 мемлекет болады, оның 3-еуі империалистер, 3-еуі монкап елдері. Империалистер деп отырғанымыз бұл әлемдегі ірі державалар. АқШ, Ресей, Қытай сияқты. Ал монкаптар ішкі өндірісі емес, өздерінің шикізатын сату арқылы өмір сүретін Қазақстан, Нигерия, Алжир сияқты мемлекеттер. Ойын барысында, модель барысында қатысушылар өзара келіссөз жүргізеді және мұнай өндіріп, тауар сатады. Ойындағы мақсатты айтып кететін болсам, империалистер жеңісі осы монкап елдер кез келген монкап елін кен орындарын біреуін жаулап алса, яғни монкап елін кен орындарын жаулап алса, ол елді отар елге айналдыру арқылы жеңіске жетеді. Енді менде мынандай сұрақ, мынау ойындар, капиталист, монкап деген ойындар, бұл сатылатын ойындар ғой, бұны сен жасаған жоқсың ғой? Жоқ, мен жасамағам. Автор басқа. Сонда сенің ойың осы ойындарды мектептің программасына, бағдарламасына енгізу? Мектептің емес, өз алдына мектеп немесе курс ретінде ашылу. Және сол жерде жас пән ретінде оқушыларды, студенттерді және жас кәсіпкерлерді сол жерде осы бизнес модельдер арқылы дайындау. Мақалалар болсын, осы бизнес модельдер болсын. Енді мен мынаны сұрақ, мына ойындарды мысалы сен мектеп оқушыларының қай сыныптан бастап? Жоғары сыныптарын. Бүтіруші сыныптар. 8, 9, 10, 11. Үлкен қазір мен оқып отырмын, мынаны үлкен кісілердің өзі. Иә, күрделі. Егер экономикалық несі болмаса, үлкен кісінің өзі түсінуге жаңағы кейбір терминдерді сәл қиындау. Иә, егер біз жастарды кәсіпкер рухында тәрбиелейтін мақсатымыз сол болатын болса, біз оған одан да дайын болуымыз керек, бастап болуымыз керек. Енді бұл жоба негізінен менің ойымша жалпы әлеуметтік жоба болып табылады. Менің ойымда. Біздің енді мақсатымыз осы өз алдына жеке мектеп ашып, курс болсын, мектеп болсын, жастарды, оқушыларды осы бизнес модельдер арқылы практика түрінде. Біз қазір теория береміз, бірақ практика бермейміз шерде. Ал теория адам жалықтырады, ал практика қолмен ақша ұстап көру, қолмен товар сату, бизнес жоспарды қолмен жазу сияқты нәрселерді біз үйретпейміз. Сондықтан бұл жастарға керек нәрсе деп ойлаймын. Жалпы жастарды жаппай кәсіпкерлікке тартудың бірден бір құралы осы деп түсінесің, иә? Қымбатты телекөрермен, оңтүстік стартап жобасын біз әрмен қарай жалғастырамыз. Иә, дене шынықтырудың жаңа түрін ойлап тапқан кімдер? Иә, бұл арқылы қандай табыс көзін арттыруды мақсат тұтып отыр? Ол үшін студиямызға Подебида Дмитрий Владимировичті ортаға шақырамыз. Всем здравствуйте. Меня зовут Подебида Дмитрий Владимирович. Баршаңызға сәлем. Менің аты жөнім Подебида Дмитрий. Күн қайырлы өтсін. Мен Тимур Шайдулин. Бүгін біз сіздерге екі спорт түрін біріктіріп, өзіміз ойлап тапқан жаңа спорт түрін таныстырамыз. Олар Қазақстанда кеңінен танылып үлгерген стрит воркаут спорты мен қоян қолтық ұрыс. Бұл идея қайдан туындады деген сұраққа былай жауап берер едім. Мен спортпен шұғылданып жүргеніме біраз жылдың жүзі болды. Яғни 6 жыл қоян қолтық ұрыспен шұғылдансам, стрит воркаутпен 8 жыл шұғылданып келем. Менің түсінгенім, адамға тек қана дене бұлшық еті спортымен шұғылдану аздық етеді. Өзін өзі қорғануды және түрлі әдіс тәсілдерді де меңгеру қажет. Біздің бизнес идеямыз осылай туындады. Енді соны жүзеге асыруда еңбек етіп келеміз. Бұл жобадан қаржылай қолдау тапсақ, еліміздегі мықты спорт түріне айналатынына біз толыққанды сенімдіміз. Біз оны қалай біріктіреміз? Бұл екі спорт түрінің ерекшеліктері қандай? Оны менің әріптесім Тимур айтып береді. Ең бірінші стрит воркаут спортына тоқталсам, ол көшедегі дене белсенділігін қамтамасыз ететін спорт түрі. Бұл спортта ешқандай арнайы жаттықтыру залдары жоқ. Воркаутпен кез келген жерде шұғылдануға болады. Үйде, жұмыста тіпті кез келген жерде айналыса аласыз. 2017 жылы стрит воркаут спорты ең танымал спорт түрі болып мойындалды. 50 мыңнан астам адам тұрақты түрде айналысады. Бізде ауа райы мезгілі бойынша қыс, күз мезгілдері бар. Ол уақыттарда арнайы зал болмағандықтан қиынға соқтырып жататыны сөзсіз. Біздің жаңа спорт түрін ойлап тапқандағы мақсатымыздың бірі арнайы жаттығу залдарында шұғылданғанын қалаймыз. Және оларға жағдай жасап бергіміз келеді. Ал қоян қолтық ұрыс түрі ол баршамызға белгілі. Карате, дзюдо спорт түрлеріне ұқсас келеді. Өзін қорғауда әдіс тәсілдері мол. Жалпы бұл екеуін біріктіріп, ерекше бір жаңалық енгізсек дейміз. Біздің жаттығу залымыз қайда болады? Қандай болады?
Ол біздің воркаут спортының орталығынан ашылса дейміз. Ол 13-ші регион командасына тиесілі. Біз олармен бірігіп келісім шартқа отырамыз. Бұл залдың көлемі 250 квадрат метр. Бұған барлық керекті жабдықтарды алуымыз керек. Ол қандай жабдықтар? Керекті жабдықтардың барлығының бағасын есептедік. Барлығына 955 мың теңгедей қаражат кетеді. Біз бұл жаттығу залының бос уақыттарын жалға алып, спортшыларды дайындайтын боламыз. Күніне 2 мезгіл уақытта алып, жаттығулар жасайтын боламыз. Ал мынау дайын залдың үлгісі. Және бұған қоса воркаут спортының керек жабдықтарын алуымыз керек. Келуші әрбір қатысушыға арнайы бағасын белгіледік. Ересектерге 5500 теңге, ал балаларға 3500 теңгеден басталады. Біз 100-ге жуық спортшыны дайындай аламыз, оларды бір мезгілде қабылдай аламыз. Оларды арнайы 2 жаттықтырушы дайындайтын болады, оның бірі қазір студияда отыр. Халықаралық түрлі додалардың жеңімпазы. Қымбатты қазылар алқасы, біз осы жоспармен өз бизнес идеямызды іске асырсақ дейміз. Назарларыңызға рахмет. Қымбатты телекөрермен, бағдарламамыздың бүгінгі санында 3 үміткер өзінің бизнес жобасын қорғады. Енді олардың қайсысы келесі кезеңге өтеді, финалдық кезеңде өзінің жобасын тағы да бір қырынан көрсете алады. Ол үшін біздің қазылар алқасын ақылдасып алуға арнайы уақытты бөлетін боламыз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар дейміз. Қымбатты телекөрермен, бағдарлама түсіріліміне қолдау білдіргендерді тағы да естеріңізге сала кеткенді жөн санап отырмыз. Иә, Нұр Отан партиясының Жас Отан жастар қанаты, оның және де облыстық жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқарма, облыстық кәсіпкерлер палатасы, сондай-ақ Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті. Иә, қымбатты телекөрермен, ендеше арнайы берілген уақыттың ішінде қазылар алқасы өз шешімін, яғни жасаған болар. Ендеше қазылар алқасына сөз кезегін берсек, кімнің жеңімпаз болғанын жалпы жеткізсе. Біздің ойымызша мынау, енді әр жоба бойынша біз айтып кетсек деп ойлаған едік. Осы сіздерден жастарсыздар, осы жобамен енді нелеріңіз, жобаларыңыз не қалмайды деп ойлаймыз, жаңа тоқтап қалмайды деп ойлаймыз. Болашақта осы жобада ұтпасаңыздар да, келесі жобаларда мысалы, келесі жаңағы өзіңіздің жоспарлаған идеяларыңызды іске асырады деген ойдамыз. Енді әр жобада енді бір ұтуш жаңағы қатысқан бар, жаңағы ұтқан бар дейді ғой. Сол үшін егер бүгін ұтпасаңыздар да, жаңағы жай ғана қатысып, бірақ өзіңіздің бағыңызды сынап көрдіңіз деген ойдамын. Мен нау бір жоба туралы енді айтып кетейін өзім пікірімді. Нау майға қойылған балмұздақ. Дәулет, Ниязбек Дәулет. Жалпы жобаң өте қызықты. Инновациялық жағынан тұрғыда мен жоғары баға қойдым өзім жеке. Сонымен қатар енді мынау не жағынан да ешқандай кемшіліктер болған жоқ жобаңда. Бірақ енді презентацияң жа ұнады жалпы. Бірақ сәл ғана мынау енді есептеуден жаңа сәл қателестің деп ойлаймыз сәл. Сол жағы сәл жетіспеді. Одан кейін нарықты жоспарлау. Нарық жағынан сәл жоспарлауын сәл қателіктер болды. Енді мына комиссияның жалпы ортақ шешімі сондай. Бірақ жалпы идеяң дұрыс. Әбдіхалық жобасы, капиталист деген, стартап жобасы. Жақсы бастады, жақсы қорғады, түсіндіру, не жағы, неге, халыққа керек деген бәрін білдіріп не қылды. Бірақтан мен мойымша ол жобада ол нақты пайдасын, несін, сол жағын көрсетпеді. То есть бизнес жобасын аша алмады. Бизнес жобада көрсетпеді сондай пайда көздерін, одан кейін сол автордың несімен келісім шартқа тұрып, сөйтіп бір нелерді жасамады. То есть аша алмады өз жобасын деп ойлаймын. Ну вот, что касательно третьего проекта,
Очень интересный бизнес-план вообще. Многие моменты очень хорошо раскрыты, затронуты. Бизнес-план очень хороший. У ребят присутствует определенный опыт. И у вас, я так понял, есть свое какое-то сообщество, которое, в принципе, вас поддержит в вашем бизнес-плане. Мне очень понравилось. Баракелда, енді қазылар алқасы өз шешімін жасаса, келесі кезеңге өткен жалпы бүгінгі жобаны айтып өтсек. Келесі кезеңге қай жоба өтті? Енді бізде біраз уақыт осы енді бір-бірімізбен жаңа дауыс беруге өтті осы талқылау кезінде. Жалпы ортақ ойға енді шамалап келдік дауыс беру арқылы. Ол мынау воркаут жаңағы несін дамыту. Воркаут саласын жаңағы бақытын дамыту. Жастар арасында спорт түрін дамыту. Оңтүстік стартап жобасына дайындығын көрсетеді өзінің. Балдар өте жақсы дайындалып келді. Өздерінің жаңағы позициясын айтып кетті. Одан кейін бизнес қысқа болса да бизнес жаңағы идеясын айтып кетті, жоспарын. Сол жағынан енді көрерменнің де мынау қазылар алқасында алдында өзінің жобасын нақтылап көрсетіп берді. Жалпы енді сіздердің шешімдеріңіз келесі кезеңге өткен жалпы осы жаңа спорт түрі, иә? Қателеспесек. Қымбатты көрермен, бұл жобаға келіп қатысудың өзі үлкен бір ерлікті, үлкен бір белестің бағындырғанын, яғни өзіне тәжірибе жинағанын білдіреді. Ендеше қадірлі көрермен, келесі кезеңде жолыққанша, келесі бағдарламада жолыққанша аман сау болыңыздар.